Бүгін Алматыда белгілі сарапшылардың қатысуымен алдағы саяси науқанға қатысты форум өтті. Басқосуда 20 наурызға белгіленген парламент мәжіліс депутаттарының сайлауының барысы талқыланды. Сарапшылар сайлау алды кампанияның бірінші кезеңін қорытындылады. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты ұйымдастырған форумға еліміздегі белгілі саясаттанушылар, саяси шолушылар мен тәуелсіз сарапшылар қатысты. Бүгін сайлауалды кампания аяқталды, енді ертең үгіт-насихат шаралары басталады. Саяси партиялар сайлауға дайын, сайлауға 6 партия үміткерлерін ұсынды. Бұл көп партиялық жүйенің қалыптасқанын көрсетеді. Орталық сайлау комиссиясы күн сайын атқарылып жатқан жұмыстар туралы ақпарат беріп отырады. Республикалық қоғамдық комиссия мен сайлауды бақылауға ниет білдірген халықаралық сарапшылардың қатары да артып отыр. Сарапшылар сайлауалды кезеңнің жоғары деңгейде әрі бәсеке жағдайында өтеді деп есептейді. Сондай-ақ мақсат мүдделері айқындалған саяси партиялардың белсенділігі жақсы дейді мамандар. Наступает новый ответственный и важный период. Сайлау қызу өтеді деген ойдамын. Сайлауалды науқанның бірінші кезеңінің қорытындысы соны көрсетеді. Партиялар өз саяси тұғырнамаларын жасады. Олардың мазмұны көтеретін мәселелер мен әлеуметтік бағыты әртүрлі. Бұл үміткерлер арасында әділ бәсекенің болатынына септігін тигізбек. Форум қорытындысы бойынша сарапшылар мынандай тұжырымға келді. Ол бәсеке заң талаптарына сай жұмыс істеу және әділеттілік. Осы үш негізгі фактор сайлаудың салиқалы өтуінің кепілі болуы керек. Алмас Садуақас, Мұхит Құдықбаев, 24 KZ, Алматы облысынан.